Өскемен қаласындағы нөмірі 3-ші мектеп гимназияда әртүрлі білім бәйгелерінде жеңімпаз болған оқушыларды марапаттау рәсімі өтті. Шаһардағы тұңғыш қазақ мектебі осыдан 26 жыл бұрын ашылған. Бүгінде 1500-ден астам оқушы бар. 2001 жылдан бері мектеп түлектері ұлттық бірыңғай тестілеуден облыс бойынша ең жоғарғы нәтижеге қол жеткізіп келеді. Тек осы оқу маусымы басталғалы іргелі білім ұясында оқып жатқан 52 оқушы әртүрлі пәннен халықаралық, республикалық және облыстық байқауларда жеңімпаз атанған. Салтанатты шара барысында олардың есімі тағы бір мәрте аталып, барлығына құрмет қағаздары табысталды. Сонымен қатар ең үздік сынып жетекшісі, ең белсенді ата-ана, ең үлгілі сынып деп аталатын сайыстардың қорытындысы жарияланып, жеңімпаздар марапатқа ие болды. Мектеп гимназия еліміз бойынша ең үздік 100 білім ұясының тізімінде көш бастап тұр. Биылғы жылы да 72 бала мектепті бітіреді. Сол 72 баланың 19-ы алтын медаль үміткер. Соңғы 3 жылдың ішінде 70-ден артық бала алтын медальға бітірді. Бұның өзі де ұстаздардың мектептегі қажырлы еңбегінің арқасы деп бағалауға болады.